Балам, мә, нанға барып кеш. Тағы да магазинге нанға жіберіп, одан кейін мен қайтып келген кезде сүтке жіберейін деп жатыр ма? Бірақ та бұл жолы олай болмас. Мам, магазинге басқа ештеңе керек емес па? Охо, не керектігін бірден біледі. Бірақ та мен алда оңайға соқпайды. Так что мен ойланбаймын. Жоқ балам, басқа ештеңе керек емес. Блин, походу қайтадан магазинге баратын сияқтым. Енес. Балам, ей, болмайсың ба? А, жарайды. Мам, мен келдім. Міне нан. Келдің ба? Енді бар қайттан, сүтке алып кел. Саламатсыз ба, мен сіздердің банктеріңізден 100 миллион долларға кредит алайын деп едім. Бұл өте үлкен сумма ғой, сіз төлей аласыз ба? Я әрине, ол жағынан қам жемесеңіз болады. Біздің банктің тарихында мүлдем болмаған. Егер де маған сенбесеңіз, 1 миллион долларға біз бәстесейік. Онда мен сіздің қолыңызды алып, сізге 100 миллион долларыңызбен құжаттарыңызды беремін. Рахмет. Алло, мен сіздердің банктарыңызды сатып алайын деп едім. Сатып алуға болады, қазір мен есептеп берейін. Біздің банк ровно 100 миллион доллар тұрады. Жарайды, мен онда сатып аламын. Аха, енді бұл банктің басшысы мен болдым. Және де сен маған 1 миллион доллар қарызсың. Бұлай болуы мүмкін емес. Балам, тұр енді сабаққа кешігесің. Блин, мам, уақытты паузаға қойшы, мен ұйқым келіп тұр. Че, реально? Ну значит, ұйықтауға да болады. Так, сабаққа дайымын, енді уақытты қоса берсе болады сияқты. Балам, тұра ғой енді. Мам, мен уже тұрып қойдым, енді сабаққа кетіп бара жатырмын, давайте. Бұлайды бүгінгі тестке дайынсың ба? Стоп, қандай тест? Математикадан болатын тест. Только дайындалмадым деп айтпашы. Мен дайындалмадым. Енді байқап көресің. Апай екі қойып жүрмесін. Балаларым, неке тест, но все про все, сендерге бір сағат бар. Жарайды, уақытты паузаға қоя тұрайын. Ал өзім болсам телефонмен көшіріп алайын. Бәрін жас болған сияқтымын, енді уақытты қоя берсе болады. Мария Ивановна, мен біттім. Оу, мынаның бәрі дұрыс. Жақсы жұмыс, молодец. Қайта берсем болады ма? Блин, мына сабақ слишком созылып кетті. Лучше Раузаға қойыңыз, өзім далаға шығып дем алып келейін. Рауза. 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 Сен нені таңдайсың? Миллион долларды ма, әлде дәптерді ме? Бәрі миллион доллар таңдайды, бірақ ол банальны ғой. Онда мен дәптер таңдаймын. Маған дәптер керек. Бұл дәптерің қандай ерекшелігі бар? Тоқта, бұл жерде бір ереже бар секілді. Кімнің өлетінін осында жаз дейді? Өй, өтірік қой бұл. Бірақ тексеріп көру керек секілді. Телевизорда бірнәрсе айтып жатыр. Шұғыл жаңалықтар. Алексей Николаев есімді қаскөй өзінің қол астында 5 баланы зорлықпен ұстап отыр. Алексей Николаев. Бір ай бойына созылған тергеу өзінің шешімін тапты. Алексей Николаев қайтыс болған күйінен табылды. Достар, егер сіздерге Free Fire-дан тегін аккаунт керек болатын болса, менің комментарийімдегі ссылка арқылы өтіп ала аласыздар. Қайда жүрсің, Мен саған 8-де үйде болдым едім ба? Кешіш, менің қарным аш болып, сондықтан мен тез жүре алмадым. Қазір мен саған әкелтім дамауды қандай екенін көрсетейін. Мен бірақ 10-ақ минутқа ғана кешіктім ғой, мама айтшы, оған ұрмасыншы мені. Мен сені постоянно қорғай берсем, сен еркінсіп кетесің. Не, мама сені тағы да құтқарып қалады деп ойладың ба? Қазір мен мына ремейме ұрмай тұрғанда бар келіс комнатаңа тай. Бүгін тағы да саған тамақ жоқ, еще полдарлатып ұйықтайсың. Жоқ, пожалуйста, тамақ беріңдерші, мен кеше де тамақ жемедім ғой. Мен мына жақта камера қойып қойдым, так что орнынан қозғаламын деп ойлама. Ал мен қашан тамақ жеймін? Мүмкін ертең жеп қаларсың, егер өзіңді жақсы ұстасаң ғана. Тамақ жесем бола ма? Мен бәрін түсіндім. Балам, төсекке тиген сен бе? Жоқ, мен немесе оны істеген? Е, төсегіңді ашып қарасам бағана су ғой. Не төсегім есеген, мен емес, ол түргішше менің комнатама біреу кіріп келді де, барлық жерді аңдай бастады. Сосын мен шошығанан бәрін ал деп айттым, сол кезде маған тұрады да ол. Мен төсегімнен кет бар, мен осы жерге сегім келеді дейді. Бірақ одан кейін ертесіне мені ұйықтап тастап кетіп, өзі мектепке барып, мен математикадағы тестімнен 2 алып келді.